Сүйтіп пайғамбарға не деді Жебрейіл алейхиссалам? Фақала Расулуллах, яғни ислам туралы айтшы деді. Ислам деген не деді? Пайғамбарымыз айтты: "Әл-исламу ан ташхада ан ла илаха илляллах ва анна Мухаммадан Расулуллах". Ислам дегеніміз ол Аллаһтан басқа тәңір жоқ, Мухаммед оның елшісі деп куәлік келтіру. Міне адамның мұсылман екендігі, адамның исламда екендігі осы куәлік берумен болады. Мысалы, сіздер жақсы білесіздер. Жаңағы имам Муслимнің сахих хадистер жинағында пайғамбарымыз бен күн қыздың арасында болған әңгіме. Осы хадисті негізге алып, мысалы, не дейді? Құдай қайда деп сұрайды. Қыз аспанда деп жауап береді күн қыз. Бұны жібере бер, мұсылман дейді. Ал енді бір адамның исламдағы мұсылман екендігін Құдай қайда, анау аспанда десе, бара берсе мұсылмансың деп айтамыз ба? Мысалы, бір ислам дінін қабылдағысы келген адам мешітке келді. Сүйтті де анағанбыз. Бауыр, Құдай қайда деді, анау айтты аспанда деп, бара берсе мұсылмансың деп айтамыз ба? Жоқ, оған кәлима шахадат айттырамыз. Аллаһтан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі деп. Ал енді пайғамбарымыз айтты ғой дейді. Күн қыздан сұрады ғой дейді, Құдай қайда? Күн қыз жауап берді, Алла аспанда деп. Демек, ол болады дейді. Ал енді біз осы хадистің мәнісіне қарайықшы. Және дәл сол хадисті осы кітаптың иесі имам Науави астарлап түсіндірген. Бұл имам Муслимге келген хадистің мәтінінде не дейді? Пайғамбар мен күн қыздың арасында болып жатқан әңгіме. Бұл оқиғаның басы мынадай. Бір сахабаның қой бағатын күн, яғни жария дейді арабта. Құл қыз болады қой баған. Сөйтіп ол бір қойды қасқырға жегізіп қойды. Әлгі сахаба ашуланып, әлгі қызды ұрады. Сөйтеді де, бұны бір күн өстіп ұрып өлтіріп қойып жүрем, одан азат қылып жіберіп сауап алайын деп пайғамбарға айтады, менде осындай бір күн қыз бар еді, соны азат қылып жіберсем бола ма дейді. Сіздер енді әңгіменің төркініне қараңыздар. Не деді? Оны маған алып кеш деді. Пайғамбар оны маған алып кел деген кезде оны көру қандай екен деген мақсат емес, ол мұсылман ба мұсылман емес пе білейін деді. Сотып ана қыз келді, анағын айтты, Құдай қайда деді, анау аспанда деді, бара бер, мынау мұсылман екен деді. Муслимнің хадисінде келген. Бірақ бұл хадис Ахмад ибн Хамбалда және шатыспасам, жаңылыспасам, Сунан Байхақида келеді. Дәл осы оқиға пайғамбарымыз бен күн қыздың арасында болып жатқан әңгіме. Ол жерде не дейді? Пайғамбар айтады, оны маған алып кеш дейді. Сосын анағын айтады, мен Раббук, Раббың кім дейді? Анау айтады, Алла дейді, мен кіммін дейді, сіз Аллаһтың елшісі дейді. Бұны жібере бер, бұл пайғамбар дейді. Бұл мұсылман екен, бұны қоя бер, азат қыла бер дейді. Енді имам Мәліктің Муатта кітабында хадис бар. Дәл сол оқиға пайғамбарымыз бен күн қыздың арасында болып жатқан жағдай. Пайғамбарымыз не дейді? Маған алып келдер дейді. Алып келген кезде не дейді? Аташхадина ан ла илаха илляллах инни расулуллах. Әлгі қызға айтады пайғамбар, сен Аллаһтан басқа тәңірдің жоқ екендігіне, мен Аллаһтың елшісі екендігіне куәлік етесің бе дейді? Анау нағым дейді, қоя бер, бұл мұсылман екен дейді. Сондықтан да осы хадисті мұсылмандар негізге алды. Өйткені осы хадис исламның негізіне сай келеді. Яғни адамның исламға кіруі ол кәлима шахадат айтумен келеді. Ал мұсылимде хадис келді, оны не істейміз? Енді біз мына нәрсені білейік. Кейбір пайғамбарға рұқсат етілген жағдай біздерге рұқсат емес. Бізге рұқсат етілген жағдай пайғамбарларға рұқсат емес. Мысалы, пайғамбарлар төрт әйелден көп әйел ала алады. Біз төртеуден артық ала алмаймыз. Біз садақаны ала аламыз халал. А бірақ пайғамбарларға садақа харам. Ал енді пайғамбар сол күн қыздан Құдай қайда деп сұрады, анау аспанда деп жауап берді. Сол нәрсені сахабалар қайталады ма? Ешбір қайталаған жоқ.
Және оны имам Науаи рахимахулла өзінің Муслимге берген шартында түсіндірмесінде не дейді? Пайғамбарымыз ол адамның Құдай қайда деп сұраған кезде ол путқа табына ма, табынбай ма соны білгісі келді дейді. Анаға не Құдайын қайда деген кезде путқа табынатын адам болса айтатын еді Қағбаның ішінде деп. А ол Қағбаның ішінде деген жоқ Құдай асманды. А пайғамбар білді оның Қағбадағы путтарға табынбайтындығын білді дейді. Сондықтан босата бер бұл путқа табынбайды екен деп айтты. Міне бұл ғалымдарымыздың түсіндірмесі ұстанымы. Яғни шахадат, ислам дегеніміз не дегенде, ол шахадат айтты.